Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы өндірілген кеңістікті толтырмалау. Дәрістің жоспары. Бірінші, толтырмалау тәсілдері. Екінші, гидравликалық тәсілмен толтырмалаудың сипаттамасы. Жалпы біз өткен сабақта сіздермен таныстық. Толтырмалау жаңағы не үшін қолданады? Жерасты тәсілмен кенді өндірудегі. Оның жаңа түрлерімен біз таныстық. Бүгінгі енді сабағымыз соның жалғасы болады. Бірінші айтып кететін жағдай, толтырмалау деген не? Шахталардың өндірілген кеңістігінде толтырмалау материалдары мен толтыру үдерістер жиынтығы толтырмалау деп аталады. Мына бірінші суретте сіздер көріп отырсыздар. Енді бұл блок неке? Блок. Блок мына жерде көрсетілген. Бұнда ерекшелігі қандай? Блоктың жартысы толтырмаланған, енді жартысы, көріп отырсыңдар, жаңа кен өндіріп жатыр. Енді блоктың неке, көріп отырсыңдар, өлшемдері бар, яғни оның жаңа параметрлері, көріп отырсыңдар, ұзындығы, биіктігі, мінеке, енді ені, көріп отырсыңдар, енді сонда енді бұл блокта мен айтып кетейін сіздерге, мынау толтырмалау жүріп жатқан жаңа бөлігінде енді бұнда не бар бізде? Не толтырма жердің бетінен құбыр арқылы неге? Үш деген бұл не? Үш ол деген өрлеме. Әди неде блокта үнгіленген әди алдын ала жасалған өрлеме. Сол арқылы толтырма жердің бетінен жаңағы жеткізіледі. Әр блокқа мінекей. Мінекей мына жерде жеткізілген толтырма, көріп отырсыңдар, құбыр арқылы мінекей нетіп жатыр, толтырмаланып жатыр. Енді бұнда ерекше айтып кететін мында мінекей мынау толтырманың блоктың екінші бөлігінде жаңағы бес бөлігімен бұнда бұл кен құдық. Мына жерде мінекей бірінші міне жеткізу қуақаз, мына жерде төрт мінекей ол жаңағы желдету қуақаз, так үшінші жаңа айтып кеткендей толтырмалау өрлеме, төртінші мінекей желдету қуақаз, так бесінші мінекей кен құдық и алтыншы құрғату құбыр. Құрғату құбыр деген не? Ол құрғату құбыр ол деген толтырмалаудың құрамында сіздер білесіңдер міндетті түрде енді көбінесе жаңағы су бар ғой. Сол су жаңағы толтырма жасалу барысында су деген бірте-бірте жаңағы өндірілген кеңістікте жаңағы сол су артық су деп айтып кету керек. Сол деген жаңағы сол құбыр арқылы жаңағы нетет төменгі деңгейшектерге. Енді ең төменгі деңгейшекте сіздер білесіңдер жаңағы су жинақ бар. Енді орысша айтқанда жаңағы водосборник деп айтамыз. Сонда сол судың бәрі жиналып қайтадан сол жердің бетіне сол су жаңағы неге нетеді, жердің бетіне жаңағы көтеріледі сол су. Былай айтқанда сол енді келесі мына айтып кететін не толтырмалау. Енді нақты айтсақ, енді өткен сабақта жалпы қысқаша мен түсініктемесіздерге бердім. Енді бүгін енді бұның жаңағы атқаратын қызметі қандай жағдайда, мінекей сіздер көріп отырсыңдар, өндірген кеңістікті толтырмалау, тау қысымын бақылау, жер қойнауындағы пайдалы қазындарының жоғалуын азайту, жалпы шахталық қорғау кентіректерді алу, жер асты өрттерімен көмір мен газдың кенеттен шығарылуын алдын алу, жер бетінің деформациясын азайту, жұмыс істейтін аумақтардағы ғимараттарды қорғау және тау-кен жұмыстарының қауіпсіздігін арттыру үшін қолданады. Көрдіңіз бе қандай енді толтырма не үшін қолданады екен? Енді толтырма былай айтқанда мен сіздерге өткен сабақта айтып кеттім, кез келген жаңағы ол кен орнында қолданбайды. Мына жаңағы айтып кеткендей міне көріп отырсаңыз тізбектеп жаңағы мен сіздерге айтып кеттім қандай жағдайларда не үшін қолданатын. Сол толтырма арқылы айтсақ кеннің өзіндік құны да онда біршама онда жаңағы не істейді олды өзіндік құны өседі. Бірақ амал жоқ, кенді біз өндіріп аламыз десек кен бізге қажетті. Сонда егер сондай жаңағы жоғарыда айтып кеткен жағдайлар болса онда біз
толтырмалау тәсілді қолданамыз. Енді өндірілген кеңістікті толтыру толықтығына байланысты толтырмалау толық немесе ішінара болуы мүмкін. Толтырмалау материалдары тасымалдау тәсілі және одан слем қалыптастыруы бойынша толтырмалау бірінші гидравликалық, екінші пневматикалық, үшінші қатайғыш, төртінші өздігінен ағатын түрлерге бөлінеді. Енді бұлардың арасында айтып кету керек, жиі қолданатын жаңа тәсіл, енді гидравликалық пен қатайғыш тәсілі. Енді ол тұрып біз келесі сабақтарда жаңа танысамыз мен. Так, енді қазір бүгін айтып кетейін деген жаңа гидравлик тәсілі туралы. Енді гидравлик толтырмалау деген өндірілген кеңістікті толтыруға және су ағынын пайдаланып құбырлар арқылы толтырманы тасымалдауға арналған. Өндірілген кеңістікті гидравликалық тәсілмен толтырмалау келесі технологиялық үдерістерді орындау нәтижесінде жүзеге асырылады. Бірінші, ол өндірілген кеңістікті даярлау. Екінші, толтырмалау материалды жинау. Үшінші, гидроқоспаны әзірлеу. Төртінші, толтырмалау материалды тасымалдау және онымен өндірілген кеңістікті толтыру. И соңғысы, пайдаланған суды қайтадан қолдануға даярлау. Енді қазіргі тізбектеп айтқан жағдайларды мен тарқатып айтып берейін. Өндірілген кеңістікті даярлау деген қалай? Енді сіздер білесіздер, енді блок бір мезетте, ол жағы блоктағы кен бір мезетте алынбай, өндірілмейді. Сол уақыт өте ол деген жағы біздің жаңа бірінші суретте көрініп тұр. Жаңа блоктың жартысынан кен алынған, жартысы алынып жатыр, өндіріліп жатыр. Сол алынған, жаңа қазындалған кеңістікті біз жаңа толтырмалауды нету үшін, толтырмалау материалды толтыру үшін біз жаңа кеңістік даярлаймыз. Даярлау деген не ол деген? Алдын ала бізден жаңа қазындалған кеңістікті нету керек. Не болмаса ағашпен, не болмаса жаңа біз айтып кейде бір сондай бір қалың бір кенеппен, әйтеуір біздің жаңа қойыртпақ, былай айтқанда пульпа деп айтуға да болады. Суаралас қой біздің жаңағы не толтырмала. Сол жайылып кетпеу үшін қатайғанға дейін сондай жаңағы жұмыстарды жасауымыз керек. Енді толтырмалау материалды жинау деген не? Сіздер білесіздер, жаңағы толтырмала әзірленеді жердің бетінде. Яғни жердің бетінде біз айтып кетсек, өндірістік алаңда жаңағы бір не бар, бір орны болады жаңағы. Жаңағы бір бөлімше болады. Бөлімше арналған жаңағы толтырмалы әзірлеу үшін. Сол жерде материалдарды қандай? Бірінші жаңағы құм, не болмаса жаңағы қождар ма, не болмаса кенсі жұмыстар ма, шахтыдан жаңағы жердің бетіне шығарған, соларды бірте-бірте біз жинай береміз. Соны айтамыз, толтырмалы материалдар жинау. Цемент болсын, жаңағы су болсын соның бәрін. Содан кейін жаңағы сол толтырмалауды даярлау, әзірлеу үдерісі үнемі орындалып жата береді. Енді гидроқоспаны әзірлеу, жаңағы сол жиналған материалды, жаңағы біз гидроқоспаны жаңағы қойырпақты түріне келтіру үшін біз жаңағы жабдықтарды әдейі арнайы жаңағы орнатылған жабдықтар болады. Ол келесі сабақтарда біз олар тағы да олармен танысамыз. Сол жерде біз жаңағы толтырмалы даярлаймыз, яғни әзірлейміз. Сол жағы әзірленген, яғни дайындалған жағы толтырма, жағы қойыртпақ, содан кейін құбыр арқылы жердің бетінен төменгі деңгей жиектегі жердің қойнауында біз жасаған үнемдеген жағы блоктарға сол жеткізіледі. Енді алғашқыда мен айтып кеттім, жаңағы су толтырылғаннан кейін жаңағы блокқа сол су қалай болады? Сіңген суды, артық су сол жағы жиналып қайтадан жердің бетіне жағы нетеді, көтеріледі. Енді пайдаланған суды қайтадан қолдануға даярлау өз кезегінде келесі жұмыстар арқылы қамтылады. Бірінші, суды тұту. Екінші, жиналған суды
su жинаққа құбыр арқылы жеткізу, жиналған суды тұндырып, жер бетіндегі су қоймаға жеткізу. Алдын ала дайырланған толтырмалау материал жинақтау шанаққа темір жол, автомобиль, не конвейерлік көлік түрлерімен жеткізіледі. Шанақтан толтырмалау материал өз ағынды не гидравликалық тәсілмен кен өндіру блокқа жеткізіледі. Өндірілген кеністікті толтырмалау материалмен толтыру алдында қоршалады. Жаңа айтып кеткенде алғашқысында қоршау материал ретінде ағаш шамы, темір тор, не сүзгіш мата қолданады. Келесі енді гидравлик тәсілмен толтырмалаудың айтып кету керек мынандай артықшылықтары бар. Басында мен айтып кеттім ғой, кен таралған жиі қолданатын жаңағы екі тәсіл. Гидравликалық және қатайғыш тәсілі. Енді гидравлик тәсілдің артықшылықтары қандай? Толтырмалау сілемінің орнықтылығы мен жоғары тығыздығы толтырымды сілемінің шөгуі 10-20%-дан аспайды. Екінші, блокқа толтырмалау материалды жер бетінен ұзын құбырлар желісі бойынша жеткізу мүмкіндігі. Үшінші, материал ретінде байыту фабрикасының қалдықтарын және құмды пайдалану, оларды дайындау мен тасымалдауға арналған шығындардың үлесі 40-30%-ға дейін азайтады. Кен өндіру жұмыстары мен өндірген кеністікті толтырмалау жұмыстарының біріктіру мүмкіндігі. Бір мезетте толтырмалау жұмыс пен өндіру жұмыстары қатарлас орындала береді. Толтырмалаудың жоғары өнімділігі. Енді мынандай шамада болады кейде енді 400 текше метр сағатына, енді кейбір жоғары өнімділікті ірі жерасты кеніштерінде шахталарда ол 600-700 текше метр сағатына дейін болады. Кемшіліктер енді шахтадағы судың едәуір мөлшерін жеткізу қажеттілігі. Бұл кеніштің жалпы жұмыс режимін қиындатады. Пайдаланған сосын суды қайтадан қолдану үшін арналған арнайы шаралар қажет. Сонымен біз бүгін сізбен жалпы толтырмалау мен қысқаша айтқанда гидравлик тәсілмен таныстық. Сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызға мен жауап бере аламын. Рахмет сіздерге.